Мұхтар Әблязов пен Виктор Храпуновтың қылмыстары өткен аптадан бері талқыға түсіп жатқан жаңа заңмен қарастырылмайды екен. Яғни олардың әрекеті мемлекеттің мүддесіне қарсы ауыр қылмыс деп танылмайды. Сондай-ақ ұлтаралық алауыздық және әлеуметтік жік туғызғандар да осы құжат бойынша жазаланбайды. Бүгін бұл мәселе туралы Әділет министрі мен орынбасары түсініктеме берді. Алматының жерін сатып, $100 миллион ұрлады делінген Виктор Храпуновқа қатысты әңгімені ең алдымен Әділет министрі қозғады. Марат Бекетаев Алматының бұрынғы әкіміне қатысты сот ақш-тың Калифорния штатында өтеді деді. Өйткені Храпунов активтерінің көп бөлігін Швейцариядан осы аймаққа аударыпты. Храпунов, он подготовился очень хорошо. Егер Калифорния туралы айтар болсақ, ол жерде бірнеше вилла мен қымбат көліктер бар. Храпунов ең мықты деген заңгерлерді жалдап тыңғылықты дайындалған. Айтылған мүліктерді офшорлық компаниялар арқылы рәсімдеген. Алдымен қожайыны Храпунов екенін дәлелдеу керек. Содан кейін тәркілеу туралы айтуға болады. Әлі жұмыс көп, бірақ осының өзі ешкімнің де Қазақстан халқынан ұрлаған ақшасын шетелде де игілігіне жарата алмайтынын дәлелдейді. Шағымда Храпуновтың халықтан жымқырғаны $300 миллион жуық деп көрсетілген. Осы орайда $6 миллиард ұрлады деген Мұхтар Әблязовтың де ойға оралары сөзсіз. Бірақ Әділет министрлігінің өкілдері Храпунов пен Әблязовтың әрекеттері мемлекеттің мүддесіне қарсы ауыр қылмыс атты баппен қаралама дегенге жалпылама жауап берді. Істері бұрын жасалды ғой. Істері бұрын жасалды. То есть кері күші болмайды бұл заңның. Нақтырақ айтқанда, әлі талқыланып жатқан заң күшіне енгеннен кейін ғана жасалған қылмыстар қарастырылмақ екен. Сондай-ақ журналистер ұлтаралық және әлеуметтік алауыздық тудырғандар осы құжаттың аясында жазалана ма деп сұрады. Жер мәселесіне қатысты митингке шыққан Макс Боқаев пен Талғат Аян осы 174-ші бап бойынша сотталған болатын. Нет, мы пока не предполагаем, законопроект не закладывается. Бұдан бөлек вице-министр мемлекет мүддесіне қарсы ауыр қылмыс жасағандарды азаматтығынан айыру мәселесіне де тоқталды. Жаңа заңға сәйкес, мұндай жазаға лаңкестік әрекет жасағандар мен геноцид себепкерлері ілінуі мүмкін екен. Билікті тартып алуға ұмтылғандар да азаматтығынан айырылмақ. Айта кетерлігі, былтыр сотталған Тоқтар Төлешов билікті тартып алмақ болды деп айыпталғанды. Бақтыгүл Әлібай, Ахмедияр Ілиясов, Информбюро, Астана.